Сіздің машинаңыз ба? Иә, менің машинам. Анау знакты көрдіңіз ба сіз? Жоқ, көрмедім. Машинаны түсіңізші. Әпке, негізінде мына жерге тоқтауға болмайды. Ана камераға түсіп қалдыңыз, знакты көріп тұрсыз ба? Мен ол знагын көрген жоқпын деп тұрмын ғой саған. Құжаттарыңызды беріңізші. Біз қазір кетеміз, көп тұрмаймыз мұнда. Жоқ, заңға қарсы келмеңіз әпке. Құжаттарыңызды беріңіз. Құжаттар жоқ менде. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум Тыныштық ассалам. па? Сіз кім боласыз? Мен мына көліктің водителімін. Онда құжаттарыңызды беріңіз. Сіз алдымен өзіңізді таныстырмайсыз ба? Мен лейтенант Бөгейіп Мақсат. Иә, айта беріңіз. Бәке, анау знак көріп тұрсыз ба? Иә. Мына жерге машина қоюға болмайды. Аха. Сондықтан құжаттарыңызды беріңіз, протокол толтырамыз. Кешіріңіз. Сіз белгіні 597 баптың 12-де 6 пунктімен шатастырып тұрсыз. Мына белгі 597 баптың 1-ші тармағы. Яғни мен 12-де 7 пункт тармағымен арнайы кеп тоқтадым. Сіз білесіз ба бұл белгіні қай кезде машина қоюға болмайтынын? Мен сіз түсінбедім. Бұл белгі машинаны құлтап тастап кетуге болмайды. Яғни ішінде адам отыратын болса 5 минутқа дейін тұруға болады. Мен келгеніме 3 минут болды. Заң бойынша 5 минутқа тоқтап, ішіндегі заттарды түсіруге рұқсат етілген. Сіздің сонда келгеніңізге 5 минут болмады ма? Қазір осылай тұра берсек 5 минуттан асып, заңды бұзамыз. Сондықтан өз уақытымызды алмайық. Кешіріңіздер, жолдарыңыз болсын. Жақсы. Сау болыңыз. Мәссаған. Сен мұның барын қайдан білесің, Бекзат? Менің мамандығым заңгер ғой. Тағы қандай өнерің бар? Жұмсай берсеңіз өнері көп.